Заманауи сюжет, әсем музыка мен солистердің шеберлігі. Астана опера театрының сахнасында алғаш рет аты аңызға айналған Жайкина Россинидің Алжирдегі италиялық қыз спектаклі сұнылды. Премьераны қазақстандық жас режиссер Ирен Бақтойкенов қойды. Бұл оның Елорда театрының үлкен сахнасындағы дебюттік жұмысы. Қойылым көрермен көңілінен шығып, керемет көңіл күй сыйлады. Два акта, да, целых три часа. Екі актілі үш сағат орындалатын екі үлкен спектакльдердің бірі. Егер өзге қойылымдар 300-400 бет болса, бұл 500 парақтан тұратын спектакль. Қойылымның айрықша атмосферасы еліктіріп әкетіп, оқиға желісі көрерменді осы заманға ауыстырады. Егер бұрын барлығы тарихи фактіге негізделіп, сол тарихи кезең бейнеленетін еді. Сонымен қатар бұл спектакльдің басты ерекшелігі, оны біз өз күшімізбен қойып шықтық. Бұл қазақстандық бренд болады. Мәдениеттердің қарама-қайшылығы, әртістердің шеберлігі, сонымен бірге Жакино Россини өз шығармаларында жиі қолданатын нәзік юморы, италиялық суретші Манана Гунияны керемет сахналық бейнелер жасауға шабыттандырған. Жалпы жеке орындаушылар хор мен мимансаларға 70 костюм дайындаған. Работа над постановкой началась уже в мае. Өндіріс бойынша жұмыс мамыр айында басталып кетті. Мен тігін шеберханасының ерен еңбегін атап өткім келеді. Себебі қысқа уақытта рекордтық көлемде костюмдерді тігіп шығардым. Бұл еуропалық деңгейдегі ауқымды жұмыс деп айталамын. Мен бұл жобаның сәтті жүзеге асқанына өте қуаныштымын. Себебі бұл туралы 2020 жылдардан бері айтып келеміз. Енді міне Россинидің осы тамаша операсын үлкен сахнада орындауға, тамашалауға мүмкіндік алып отырмыз. Воплотился в жизнь, потому что о нем разговор шел уже с 2020 года. И вот, наконец, появилась возможность эту замечательную россинюскую оперу воплотить в жизнь на большой сцене. Жеке орындаушылардың шеберлігі де жоғары деңгейде болған айта кеткен жөн. Сюжет бойынша Алжир билеушісінің қолына түскен Италия аруы Изабелланың рөлін екі вокалист алып шықты. Оның бірі осы рөлге арнайы шақырылған Лаура Вереке. Сонымен қатар Астана опера академиясының солисі Эльмира Шпекбаева. Ал Жандарбек Еркінбаев пен Шыңғыс Расылхан басты кейіпкердің бірі Мұстафаның партиясын орындап шықты.